Kasb tübü nasib. Kasb tübü nasib degen her adam özünün kasibinde profesyonel bol kerek de jağanday. Öz kasibinin şeberi bol kerek. Sol kezde jağanday bizim turup atkan situasiyamız bar, jağdaydın bar tüzöled dep oylaym. Her kim özünün ісін жақсы білген болса. Әр дайым бірдеңеге тырысу керек, бір орында жалқаулықта болмау керек. Енді Алла Тағала әркім өз несесін береді. Бұл несімен сол отырған адамға білмейді ғой. Кәсіп еткен, тірлік еткен адамға береді. Сол тірлігің дұрыс болсын, әрқашан да өзіңнің қолыңмен жүр, өзіңнің ісіңді істе, сөйтіп нәпағыңды тап деген мағынаға. Аллаһтың берген ризық несібесі ғой бұл. Сол Аллаһтың берген ризық несібесіне şükürçülük edip жаңандай ешкімнің ақсын жемей сол жаңа өзіңнің кәсібіңнен тапқан жаңандай ризықтың несібіне риза болып. Енді иншалла бәріміз кәсіп жасап жатырмыз осы өмірде де. Соны енді Алла Тағала берекесін берсін. Таза ешқандай жаңа таза өзіңнің еңбегімен дегені ештеңке жетпейді ғой. Тек қана таза еңбек жасасаң İnşallah енді бәрімізге Алла Тағала береді деп ойлаймын. Таза жұмыс істеу ғой ең бастысы. Біреуді алдамау, біреудің лажымын аттамау сондайлар жатады ғой. Кәсіпті дұрыс жасай білсең, оның жемісін жейсің деген мағына, егер дұрыс кәсіп жасасаң, жемей, біреудің несін неғымай, аттамай, лажымын ұрламайды. Солай ма? Кәсіп қойлар қазір көп жасап жатыр ғой. Өздеріне енді көп шын кәсіп қойлар енді осындай Рамазанда, оразада бәрінде беріп жатыр ғой. Қолдарынан шығарып жатыр енді кеңдіктерін. Кейбір кәсіпкерлер ондай жасамайды. Кәсіпкер мен сонда мен солай түсінемін. Кәсіпкер болсаң, кішкене өзің халқыңды да ойлау керек. Нәсібіңе байланысты кәсібің болу керек қой. Осы мақалдың тақырыбы бар ғой. Бұл сан алуан. Өйткені өмір құбылысын қамтиды ғой. Күллі өмір құбылысы. Мұнда жақсылық та бар, жамандық та бар, бейнет те бар, зейнет те бар, ізгілік те бар, адамгершілік те бар, дойырлық та бар, ақылсыздық та бар, надандық та осының барлығы осы мақал қамтиды. Соның ішінде аса бір мол саласы осы еңбек кәсіпке байланысты оған. Мысалы, міне кәсіп түбі нәсіп. Бейнет түбі зейнет дейді қазақ. Бұл да сол салтымызда бар. Ислам дінінде де бар нәрсе. Бейге еңбек етіп тапқаннан тәтті болады. Орай алтынсарының қаншама әңгімелері бар ғой. Міне сондықтан бейнет етсең, түбі зейнетке жетесің. Демек, кәсіп жазсаң, оның түбі нәсіп болатын. Енді бүгінгі өзіміздің өмірімізді көрсетіп жатыр. Бір кәсіппен айналысқан адамдар, менше, аштан өліп көштен қалып жатқан, ешкімді көріп жатқан жоқ. Осы мына өзіміздің теледидардан да айтып жатады ғой. Демек, кәсіптің көзін біліп, сонымен әрекет етсең, қандай да бір байлыққа, ауқаттылыққа, жақсы өмірге қол жеткізуге болады. Ал енді іштеңе істемей, еңбек етпей, кәсіп жасамай үйде жатса оған ешкім де тамақты да киімді де аузына салмайды, ешкім де ешнәрсе бермейді. Сондықтан бақытты тұрмыс тіршілік кешем деген адам, мейлі ол еңбек бола, еңбек оқу болса да ол еңбек. Кәсіп етсеңіз ол еңбек, еңбектің түрлері көп қой. Осының барлығы да сол өзіңнің алға қойған мақсатыңа қарай кәсіп ету, талаптану, талпыну, соның бәрі бір жақсылыққа, нәсіпке, қарын тоқ, киім көк дегендей осындай жақсы тұрмысқа қол жеткізуге болады. Бұл тек еңбектің ғана арқасы, кәсіптің ғана арқасы. Ал адал кәсіппен күн көру ол әрбір адамның парызы. Әрбір адам адал кәсіппен еңбек етіп өзінің нанын тауып тұрмысын түзейтін болса қоғам жақсы болады, ауыл жақсы, аймақ жақсы болады. Егер ауыл аймақ жақсы болса біздің қоғамымыз, бүгінгі өміріміз жақсы болады, еліміз, мемлекетіміз мерей артады. Егер осындай кәсіппен айналысып адал еңбекпен шұғылданатын болсақ, бұл біздің қазіргі тәуелсіз Қазақстанның дағы мерейі артады, оның да дамуына үлкен жол ашылады деген сөз. Сондықтан бұл да сол біздің өмірімізбен тікелей байланысты, еңбекке байланысты туған нәрсе. Енді әрине тірі пенде болғаннан кейін пенде тіршілігін жасау керек, әйтеуір күн өлтіп күнін көру керек. Бірақ ол күнді қалай көреміз? Сол мақсатта бірі мал бағады, бірі адал кәсіп ретінде сауда жасайды.
Biri özünün kolundan çıkan öner menen öner kasip jasap, sonu menen bala şağasın bağıp künөлтөт. Еңбек етсең емерсің дейді біздің қазақ даналығында. Бірақ әркім жасап жүрген кәсібіне мән беріп, мал тапқан осы екен деп дүниені қалай болса солай тауып, қалай болса солай шашуға болмайды. Мұсылман баласы керісінше еңбек етіп, біреуге алақан жаймай, біреуден телмірмей, адал кәсіппенен күнін көру керек. Bunu bizge jaratkan Allah Kur'an'da bulay deyip üyretedi. Sender özlerine adal kasipti, özlerine kasip etip, sol adal rızıkta izdeñder. Jäne adal jolmen rızıkta taup, adal närse mına öñöşteriñen ötsün deyip, jalpı ayattıñ şarkında. Sonda senderge misal ösim haram etildi, sauda adal etildi. Сауда жасаған кезде адал жасаңдар. Қандай кәсіптің түрін болса да, адалдықпен оған тереңінен бойлаңдар деп тұр Алла Тағала. Көрдіңіз бе? Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады. Адам өз қолымен жасап, өз еңбегімен тауып жеген нан тәтті болады. Сендер маңдай термен еңбек етіңдер. Сендер білсеңдер, Дәуіт пайғамбар да өз қолымен жұмыс жасап, содан тапқан нанды жеген еңбектің наны тәтті болады деп өзінің ұрпағын пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям адал еңбекке бұйырып үйретіп отыр. Енді қараңыз, Құрандағы Алла айтқан аят, пайғамбарымыздың хадисінен шыққан нәрсе, бұл біздерді жұмыссыздық, жалқаулықтан бойымызды аулақ ұстайды. Және біз өзіміз жұмыс жасап, өзіміз адал кәсіппен қоректенетін болсақ, сөзіміз өтімді болады. Екіншіден біздің істеген еңбектен өзіміз қызық көреміз. Екіншіден оны басқа біреу пайдаланып, екінші қоғамға, халыққа оның пайдасы тиеді. Мәселен, сіз мал бағып, мал асырап, мал өндірсеңіз, оның сүтін біреу ішеді. Етін біреу жейді. Ақшасын алып, сен балашағаңды оқытып басқа деген сияқты осындай, яғни адамның, яғни пенденің игілігіне жасалатын нәрсе екі жақта разылықпен болып тұр, көрдіңіз бе? Сондықтан адал кәсіптің түбінде үлкен не нәсіп бар. Алла Тағала айтады: "Кәсібулла хабибулла", яғни кәсіп иесін Алла Тағала сүйеді. Алла Тағала жақсы көреді дейді. Алла Тағала Құдайдан қорыққан, кәсібін адал түрде жасаған сондай еңбекқор құлын Құдай Тағала мен жақсы көрем деп тұр. Пайғамбарымыз айтты, не деді? Мал бағыңдар, пайғамбарымыз өзі қой баққан. Сонда ғалымдар айтады, Насияр кітабын жазған ғалымдар. Пайғамбар неге қой бақты деген кезде, пайғамбарымыз адал кәсіп үйрену үшін. Екіншіден, бұл кәсіптің түбінде ана бәленбай қойды басшылықпен игеріп жүретін басшылық қасиетті үйренді. Және айдалада, тазауада адамның ой өрісі, ойлау қабілеті дамиды. Деп бізді де не? Қой бағуға, мал бағуға, сауда жасауға, сауда жасаңдар, берекенің тоғызы саудада деп хадис қалдырған пайғамбарымыз. Демек, біз осындай, және айтады, кімде-кім адал кәсіппенен адал саудагер болса, ертең пайғамбарлардың қасында, шахидтердің үлкен бүкіл ғұмырын ғылымға арнаған ғалымдардың қасында тұрады дейді. Қараңыз, кім? Адал саудагер. Кімнің қасында тіріледі ертең о дүниеде? Алланың сүйген пайғамбарлары, Алланың сүйген шахидтері, Алланың сүйген ғалымдардың қасында тіріліміз иншалла. Егер біз адал саудагер, адал кәсіпкер болсақ. Біз мешітте имам болғанда кейде мешіт жамағаты келіп жатады. Молдеке, мен осындай зауытым бар еді, осындай нәрсем бар еді, бірақ мен намаз оқығаннан кейін харам ғой, мына нәрсе күнә, менің мына кәсібім адал емес, арам екен. Мен біліп сол кәсіпті мен жайлап басқа кәсіпке ауыстырдым. Біз ойлап едік, мына қомақты қаржы тауып отқан кәсіп тоқтады, енді қалай болады екен деп. Керісінше, осы кәсіптен қанша нәсіп түсіп жатса, біздің қазіргі мына халал адал жолмен жасап жатқан адал кәсіпке де Алла Тағала берекесін беріп қойды. Біз ойламаған жерден бұл кәсібіміз берекеленді. Біз қазір әлхамдулилля
Sol nemin oraza ayında zekat beretine kimge berik zekatimizdi? Oraza ayında osunda jaqsılıqtar jasa kerek et. Men auz açtayın, men mandayın jaqsılıqtar jasayın dep osunday janı jaysan iyi imandı adal kasipkerlerdi men öz közüm gördü. Sonda sol kişilerdi körüp şirkinay bizim mına piva satıp araq satıp kasiptenip jürgen keybir qazaq qandas Müslüman bağırlarım da osu ağalarım siyaqtı inşallah osunday adal kasipke betin bursa eken degen sonday jaqsı niyette duğadamız. Sondan hürmetli körermen qavım bizler kasibimizdi osunday adaldıqqa mağız bölüp betimizdi burayık. Biz kançalıkta adaldıqqa bet burgan sayın bizdin dünya ahirettegi ömürümüz berekelenet. Bu ömürde bay baquatlı bolsaq mängi bolgan ömürde eş uaqtta niğmeti tügüp tausılmaytın jannat kazak olgan peyiş deydi jumaq degen baqqa baramız inşallah.